Так, мынаны қосып жіберейік. Все. Хей, бәріңе сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін сіздермен бірге Ойна Нурик. Бүгінгі видеода қызықты қылып влог түсіреміз. Ал ендеше арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Так. Все, камераны қолымызға алып алдық. Ал енді не істеуге болады? Енді не істеуге... Мыналар кім? Е, бала, кімсің сен? Е, бала, е, айт. Е, бала, айтсайшы. Кімсің, е? Мыналар біртүрлі бар ғой. Тоқта, тағы бір сұрақ қойшы. Қашып кетеді, походу. Е, ма, есікті ашып кетті ма не? Мына қараңдар, достар. Есікті ашып кетті. Есікті ашып кіріп кетті ғой. Так, ладно. Мына жақта не болып жатыр? Ауылда не жаңалық өзі? Ауылда чё-то не істеп жатыр мына жақта? Жер қазып жатыр ма? А, түсіндім, сонда ана жер қазу үшін мэр игроктар шақырған сияқты ғой. Е, Нурик, берге бар. Кабинетке кел, тез бол. А? Кабинетке кел деймін, тез бол. А, жарайды. Е, мына ламаларын алып кетші. Жарайды, барайық ал, не дейді екен? О, мэр, қалайсың, чё там? Не істеп жүрсің, не жаңалық? Е, в общем, саған бір вопрос болып тұр. Қандай вопрос? Е, в общем, ана жерде жер қазып жатыр ғой, көрдің ба? А, анау ма? Иә, иә, көрдім. Сол не болды? Е, в общем, сол жерді қазсаң бар ғой, сол жерді қазсаң, біз саған 5 изумруд береміз. 5 изумруд аз емес па? Ай, 5 изумруд деп ғой, 5 стак изумруд береміз. Енді 5 стак, жарайды, не ол, заттар бар ма? Конечно, бар ғой, ана шкафтың ішінде заттар бар, соларды алып істей берші. А, жарайды. А, тоқташы, ана игроктар не үшін шақырдыңдар? Ой, сол, өзің де түсініп тұрған шығарсың, ана жерді қазу үшін шақырғанбыз негізі. А, не ол, жерді қазбаймыз деп жатыр ма? Иә, сол жерді қазбаймыз, мына жерлер үлкен, андай машиналар да істемейді деп жатыр ғой, в общем. А, маған сразу айта салмадың ба? Е, сені көрмедік қой біз вообще. А, мен кеше ғана келгем. А, түсінікті, мен бүгін таңертең келгем негізі. Мен кеше қалада болғам, содан сені көрмеген шығармын онда. Иә, жарайды. Онда мен жұмысты барып істей берсем. Негізі қанша уақытқа дейін бітіру керек? Негізі 2-3 күнде бітірсең болды енді. Максимально 2-3 күнде бітірсең болды ғой. 5 стак изумрудты береміз. А, жарайды. Оны жұмыс біткеннен кейін бірақ бересің ғой, иә? Иә, иә, жұмыс біткеннен кейін бірақ береміз ғой. А, все, болды онда, смело істеп беремін ғой 5 стак изумрудқа. Так, осы шкаф па? Иә, иә, осы шкаф, осы шкаф. А, болды онда. Так, мына заттарын ала берейік. Е, немене алмайды? А, енді алып отыр ғой. Все, мен барып істей берейін онда. Иә, иә, жұмысқа сәттілік, давай, істей бер. Жарайды. Бәрінің шаруасы көп сияқты ғой, чё-то. Так, мына машиналар істемейді деді ғой деймін, ә, жаңа. Жарайды, онда істей берейікші. Онда өзіміз қазып істей берейік. 5 стак изумруд, ойлаңдаршы. Достар, ойлаңдаршы, 5 стак изумруд. Просто мына жерді қазып бергенім үшін. Негізі қанша блок терегін қазу керек екен, а? Қанша метр қазу керек? Е, бопты, бір 5-6 блок қазса жетіп қалар. Так, мынадан былай қарай алайық. Так, все, қаза берейік бәрін. Так, тез-тез негізі бітірсе жақсы еді. Мына жерден бастаймын ғой деймін, а? Е, ладно, былай-былай қаза берейікші, тез-тез, тез-тез. Тез-тез былай қылып, былай қазып, қазып, қазып тастайық. Бірінші негізі мен тереңдігін қазып алып, сосын солайынан қазу. Че? Мен қаяққа түсіп кеттім? Изумруд, алтын, алмас, сундуктар. Мәс. Достар, мен мынаны айта алмадым, достар. Мынау деген вообще мынау байлық қой. Тоқта, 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 мынаны қазып тексерейік, қазып тексерейік. Шынымен де изумруд, тоқта тексерейік. Иә, шын изумруд. Да-да. Мынаны мэрдің өзі білмейтін шығар, иә. Егер бұны мэрдің өзі білмесе, мэрдің өзі білмесе, бұл жерде ешкімге қаздыртпайтын еді. Так, все болды, достар, онда өзіме ала берейін. Жерді қазып жатқан мен ғой, мынаның бәрі. О, мына жерде тағы да сундук. В общем, мына заттардың бәрін ала берейік. Болды, сен мынаның ішінде не бар? Так. О, не деген байлық мынау, өмірде келмейтін байлық қой мынау деген. Мынаның бәрін ала берейік, мынау бәрі керек маған. Мына мэрға айтпау керек, қазір тағы кішкене қазып-қазып жүру керек та. Шаршадым деп мынаның бәрін ешкім көрмейтін жерге тығып қою керек. Мына свечаларды да сындырып кете салайық. Сындырып кетейік мынаны, әйтпесе. Сындырып. Әйтпесе ойлап подозрение ұстап қалар, не істеді деп. Все, сындырдық. Так, қалай шыға берейін? Так, былай, былай, былай шыға берейікші. Мынаның бетін бірдеңе жауып қою керек. Тоқта, тоқта, мен мына жерін қате жауып қойдым ғой. Осылай, осылай жауып қоя салайық. Все. Так, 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 так. Е, Нурик, не істеп жатсың? Жердің түбіне не түсіп кеттің? А, жай, ана жерін қазып қойып едім, ана біраз бір шұңқыр бар екен, сол ғой, соны бітеп атқам. А, бопты, жарайды. Бәрі жақсы ма әйтеуір? Иә, иә, бәрі жақсы, бәрі жақсы. А, сен болды, анда жұмыс істей бер. Ә, жарайды. Е, ма, мэр, сәл болмағанда көріп қоя жаздым. Негізі жаңа байлықтарды инвентарға салып шыққан дұрыс болды әйтпесе. Қолыма ұстасам деген. Ана мэр көріп қойып заттарды алып алар еді. Жерді өзі қаза сап, либо баса бірдеңе істеп. Так, онда мэрға, так, мынаны да қаза салайық. Потом мэрға айта салайын, шаршадым деп. Анау мынау сылтау айтып, мына байлықтарымды өзіме алып қалу керек қой. Так, онда апарсайын. Е, мэр, осы жерден сұрай салайыншы, кабинетіңе кірмей ақ. А, давай, давай, сұрай бер, не болды? Е, мен, өзің де түсініп тұрған шығарсың, енді мен кеше ғана қаладан келдім ғой, енді кішкене шаршап тұр едім. Сол ұйқым да дұрыс қанбады, сол күні бойы видео түсіріп отырып қалдым да біраз. А, жарайды, онда түсінікті. Онда біраз демалып ал да, сосын істейсің ғой. А, жарайды, жарайды. Ең бастысы, кешікпей істесең болды ғой, ақшаңды береміз 5 теңге бұрын. Болды, болды, кешіктірмей істеймін ғой. Жақсы, давай, рахмет. Так, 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 так. Бағанағы бала ма? Өсіп кеткен бе, не болып кеткен? Е, бала, өсіп кеткенсің бе сен де? Мама, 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 қайдасың, мынау мен ұрмақшы. Ей, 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 сен ұрайын деп жатқаным жоқ. Жынды екен ғой, қаладағылар. Қалалықтарың біраз қуады екен. Тоқта, тоқта, мына заттарға бір өзіме үй салып алып, машина алып солай істемеймін бе, е? Идея жақсы негізі. Тоқтаңызшы, достар. Алдыңғы видеода мынаны кім салды деп ойладым. Так, алдыңғы видеода бұның кім салған екенін біле алмадық. Бүгін жоқ. Енді қанша күтеді екенбіз, достар? Так, мүмкін кешке келіп қалар. Кешке дейін күтейік онда, достар. Егер кешке дейін келмесе, ана терезесін, есігін ба бұзып көрем, ішінде кім бар, кім салды деген сияқты соны. Кешке дейін күтемін онда. Мынаны өзіме салып қояйын. Бұны ешкімге айтпау керек. Негізі бұны басқа жерге салу керек еді. Мына жерден біреу-біреулер көріп қойса, мына заттарды сала салайық. Қалғандарын да. Сундукта біраз ақша табылып қалды. Жақсы болды негізі. Ал онда мен, достар, демалып алайын. Так, осымен видеоны өшірейін. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып және де арнаға тіркеліп кетейік. 50 подписчикке тез тез жеткізіп тастайық. Сау болыңдар.